Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Тұңғыш президент күнне орай қаламызда 140 орындық балалар бақшасы ашылды. Жаңа бөбекжайда тағылымды тәрбиемен қатар үш тұғырлы тіл саясаты жүзеге асады. Бұқар Жырау ауданында өндірісте ауыл шаруашылығы да өркендеген. Осы және басқа да журналистердің сұрақтарына өңірлік коммуникациялық орталықта аудан әкімі Шағу Рашид Мамалинов жауап берді. Облысымызда жемқорлыққа қарсы күрес кешенді түрде жүргізілуде. Ағымдағы жылы өңірімізде мемлекеттік қорға 28 лауазымды тұлғадан 300 мың теңгеге жуық соммаға 54 сыйлық келіп түскен. Шахарымызда тұңғыш президент күніне орай 140 орындық балалар балабақшасы ашылды. Бұл шара өз кезегінде Қарағандыдағы балабақша кезегін азайта түсетіні анық. Жаңа бөбекжайда тағылымды тәрбиемен қатар үш тұғырлы тіл саясаты жүзеге асады. Мектепке дейінгі білім беру мекемесінің ашылу салтанатына қала әкімі Нұрлан Әубәкіров қатысып, балабақшаның тыныс тіршілігімен танысты. Білдіршіндерге есігін айқара ашқан алтын бесік плюс балабақшасы заманауи үлгіде жабдықталған. Бөлмелері кен, жылы әрі жарық. Әрбір топта 25 бала бар. Білікті педагогтар балғындарға тағылымды тәліммен қатар қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде үйретеді. Жаңа нысанын жай күймен шаһар әкімі Нұрлан Әубәкіров танысып қайтты. Бөбекжай кәсіпкердің жеке иелігінде болса да мемлекеттік тапсырыс бойынша жұмыс істейді. Осыдан 2 жыл бұрын балабақшаға орналастыру өзекті мәселе болатын. Бүгінде мемлекеттік жекеменшік серіктестік арқылы бұл мәселе өз шешімін таба бастады. Бұл деген жекеменшік балабақшалардың көптеп ашылуы және 1,5 жылда 3000 жаңа орынның пайда болғаны. Қазір ата-аналарда кезекке оңай тұруымен қатар балабақшаларды таңдауға мүмкіндік туды. Мемлекеттік болсын, жекеменшік болсын, бүгінгі таңда жаңа инновацияларды қолдана отырып дұрыс тәрбие мен базалық білім беруде. Жана балабақша 140 бүлдіршінге арналған 1 мен 6 жас аралығындағы балаларды оқытатын мектепке дейінгі мекемеде 5 топ болады. Екі қабатты нысанның басты бағыты өскелен ұрпаққа тек тәрбие беріп қана қоймай, олардың шығармашылық пен спортпен айналысына баса назар аударылған. Бұл балабақшада біз жалпы 8-ге дейін жұмыс істейміз. Сонда осы стандарт бойынша Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің бекітілген стандартымен жұмыс істейміз. Сондай-ақ күннің екінші жартысында қосымша ақылы үйірмелер болады. Сонымен қатар бізде лицензияландырылған физиологиялық кабинет бар. Сонымен біздің балаларымыз жалпы жан-жақты дамуға, осы заманымызға сай мүмкіншілік көп. Бүгін ғана тұсау кесілген бала бақшаға 100-ге жуық бала тіркеліп келген. Бөбекжайда ән, би, сурет салу тәрізді өнердің сан түріне жаттығатын кабинеттерде қарастырылған. Балалардың білімін жетілдіріп, зияткерлік қабілеттерін арттыратын жабдықтар түгел бар. Мұндай мүмкіндіктің туғанына ата-аналар өз ризашылықтарын білдіруде. Бұл бөбекжайда білімді әрі саналы ұрпақ өсіп шығатынына сенімді. Балабақшада барлық үйірмелер түрлері бар. Барлық үйірме ол каратэға қатысады осы алтын бесік балабақшасында. Сонымен қатар би үйірмесіне, ағылшын үйірмесіне қатысады. Көптеген үйірмелер бар бұнда. Сонымен де бізге өте ыңғайлы ата-аналарға. Себебі уақытымызды көп алмайды. Осы бір балабақшаға таңертең алып келеміз. Кешке дейін осы балабақшада барлық уақытын өткізеді. Сонымен қатар білімді де алып үлгереді, жетілдіреді әр жан-жағынан. Осы мен ыңғайлы біздерге. Ағымдағы жылы Қарағандыда мемлекеттік жекеменшік серіктестік желісі бойынша тағы бірнеше балабақша ашылады деген жоспарда бар. Бұл 3 пен 6 жас аралығындағы балалардың мектепке дейінгі білім беру қажеттілігін толық қамтамасыз етеді. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Бұқар Жырау ауданында өндіріс те ауыл шаруашылығы да өркендеген. Сондай-ақ мыс кенін өндіруде биылғы жылы өсе түскен. Алайда ауданда инфрақұрылым мен әлеуметтік мәселелер жетерлік. Осы және басқа да журналистердің сұрақтарына өңірлік коммуникациялық орталықта аудан әкімі Шағу Рашид Мамалинов жауап берді.
Бұқаржыра ауданына бүгінде 10 дәрігер маман керек. Ал Қушоқы ауылында жедел жәрдем көлігі жоқ. Дер кезінде аудандық облыстық ауруханаларға науқастардың жетуі қиын. Сонымен қатар Көкпекті ауылының халқы әлеуметтік дәріханаға қол жетпей жүр. Және ауылда емхана салынғанмен онда сала мамандар жетіспейді. Оларға біз әрине бағдарлама бойынша кредит беруге, сосын пәтер жалдауға ондайлар бар. Но бірақ әлі де біз құрылыс нелер жасап, келген жас дәрігерлерге жағдай жасауымызды ол жоспарда бар. Ондай келісімшарт медакадемияның студенттерімен сондай жұмыс жасап атырмыз. Бұқар жырау ауданында ауыз су жетіспеушілігі де бар. Ол әсіресе ауыл халқының саны 500-ге толмайтын елді мекендерде кездеседі. Бүгінде осынау түйткілдер біртіндеп шешіліп жатыр. Аудандағы тағы бір мәселе Доскей ауылында Голошекиннің сенімді серігі болған Елтай Ерназаров атындағы мектептің атауын ауыстыру. Бұл мәселені жақында ғана арнамыздың журналистері көтерген. Аудан әкімі ол ұсынысты ономастикалық комиссияға жіберетінін атап өтті. 1964 жылы мектеп салынғанда сол уақытта беріліп кеткен ғой. Содан кейін әрине 2000 жылы ол мектеп ұжымы, сосын ауыл тұрғындары сондай ұсыныс әкімшілікке жіберіпті. Ал енді қазір қарастырып атырмыз, бізді аномастикалық комиссияға сондай ұсыныс жібереміз. Сосын мұғалімдермен де, анау өз тұрғындармен де, ата-аналармен де сондай тағы да жиналыс өткіземіз. Көкпекті ауылында кейбір тұрғындардың баспанасын су алып кеткенде мемлекет тарапынан жөнделген. Облыс әкімдігіндегі қосымша қордан құрылыс компаниялары мен жекеменшік қорларға тұрғындарға көмектесуге қаржы бөлінген. Алайда кейбір тұрғындардың шағымдары әлі күнге қаралып жатыр. Сонымен қатар Үштөбе ауылында автокөлік жолдары жөндеуді қажет етеді. Аудан әкімі Шағурашид Мамалинов бұл сұрақтардың бәрі қаралып жатқан және ретімен шешілетінін мәлімдеді. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Болашақ академиясының профессорлары мен студенттері елбасының «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласын талқылап өз ойларын ортаға салды. Бұл маңызды құжат 1.5 жыл бұрын жарияланған «Болашаққа бағдар» рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласының жалғасы ретінде қарастырылған. Сондай-ақ оқу ордасының білімгерлері латын қарпінде рухты әндерді орындады. Президент өз мақаласында елдің мәдени және рухани даму үшін жеті тарихи жайтқа сүйенген 6 жобаны жүзеге асыруды тапсырды. Әр жобаның артында ауқымды жұмыс тұрған анық. Оқиғалар мен тұлғаларды уақыт тізбегі бойынша бір жүйеге келтіру тарихымыздың нағы жетіспей тұрған тұсы, дейді мамандар. Осы орайда Болашақ академиясының профессорлары мен студенттері президенттің жаңа мақаласын кеңінен талқылады. Кешегі түркілердің кенже баласы сияқты қара шаңыраққа ұстап отырған біз. Біз осы уақытқа шейін біздің қазақтарға кешегі түркілерге өзгелердің әсер ықпал деген сөзді көп айтып кеттік. Ал біздің түркілердің, бүгінгі қазақтардың, солардың ізбасары, солардың өзгелерге әсер ықпалы қандай еді мысалы. Мінекі ол туралы біз айтқан жоқпыз. Осылардың барлығы оны ортаға түсіп жатыр, айтылып жатыр жан жақты. Сосын біздің академияда барлық академиялық топтарда студенттердің ортасында үлкен жоспар жасалып жатыр. Насихаттауымыз керек. Тарихты жеті қырынан талдаған президент оның құндылықтарын зерттеп әлемге ғана емес болашақ ұрпаққа да паш ету үшін архив 2025 бағдарламасын құруды тапсырды. Бұл дүние осыған дейін елдің өткенін жіті зерттеген ғалымдардың еңбегенген жүйелі құжат болатыны анық. Бұл деген біздің ғылымның дамуына әлі де тарих қатпарларында жасырын қалып жатқан әлі де жарыққа шығуды талап етіп тұрған көптеген құнды жәдігерлерді біз жарыққа шығаруға үлкендік мүмкіндік береді. Себебі олар ұлттық құндылықтарды ұрпаққа ұлағаттауда үлкен септігін тигізеді деген ойдамыз. Сондықтан бұл ғылымның дамуына әрі қарай да халықаралық аренада өзіміздің кім екенімізді баса айтып көрсететін мүмкіндік туып отыр. Елбасының бұл бастамасын бірауыздан қолдаған студенттер латын қарпінде рухты әнмен шашу шашты. Салиқалы оймен патриоттық сезімге толы бұл жиынның жастардың бойына жаңа серпіліс бергені айқын байқалады. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда жемқорлыққа қарсы күрес кешенді түрде жүргізілуде. Ағымдағы жылы өңірімізде мемлекеттік қорға 28 лауазымды тұлғадан 300 мың теңгеге жуық соммаға 54 сыйлық түскен. Осы және өзге де мәселелер мемлекеттік қызмет істер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаментінде өткен отырыста жан-жақты талқыланды.
Мемлекеттік қызмет туралы заңға сәйкес сыйлықтарды заңсыз сыйлау және қызмет көрсету не оларды алу тәртіптік теріс қылық болып табылады. Бұл ретте аталған талапты бұзған үшін заңсыз сыйлықты ұсынған және оны алған лауазымды тұлғалар әкімшілік немесе қылмыстық жауапқа бірдей тартылады. Алайда жемқорлыққа қарсы күрес негізінде кей лауазымды тұлғалар аталмыш сыбайлас жемқорлықтан бас тартып бірбеткейлік танытқан. Еліміздің мемлекеттік саясатының негізгі басымдылықтарының бірі сыбайлас жемқорлықпен күрес екені мәлім. Қазіргі кезде бұл мәселе өз шешімін тауып келеді. Ұсынылған сыйлықтар мен сыйақылардан бас тартқан лауазымды тұлғалар да аз емес. Жалпы жемқорлыққа қарсы күрес жүргізу әрбір азаматтың міндеті. Оның жолын болдырмау үшін бірге атсалысуымыз қажет. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің бастамасы бойынша ұйымдастырылған отырыс бейнеконференц байланыс арқылы өткізілді. Сыбайлас жемқорлықтан бөлек қатысушылар медициналық қызмет көрсету үшін қолайлы жағдайлар тудыру, мемлекеттік органда жұмыс уақытының режимін сақтау сынды мәселелерді де талқыға салды. Ағымдағы жылы елбасы Қазақстан халқына жолдауы барысында мемлекет қызметшілердің жұмыс уақытын тиімді пайдалану жөнінде атап өткен болатын. Бұл бағытта біздің департаментпен осы мемлекеттік қызметшілерді заңсыз жұмысқа тарту бойынша бірқатар іс-шаралар жүргізіліп өтілді. Бүгінгі күні сол іс-шаралардың қорытындысы айтылып, және мемлекеттік мекеме басшылары мұндай фактілерге жол бермеу туралы қатаң ескертілді. Отырыста сыбайлас жемқорлықтың салдары мен қоғамымызға зияны мамандар пікірімен жан-жақты сараланды. Сондай-ақ тиімді нәтижелерге қол жеткізуде қатысушылар тарапынан ұсыныстар айтылып, кешенді жұмыстар жүргізу көзделіп отыр. Фатима Құлтаева, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ғасыр індетінен сақтанайық. Бүгінгі таңда елімізде 20 мыңға тарта адам ВИЧ инфекциясын жұқтырған. Аталмыш дерттің алдын алып және аурудың соны неге апаратындығын жастарға түсіндіру мақсатында ақ халаттылар студенттермен кездесті. Арнайы ұйымдастырылған шараны денсаулық сақтау басқармасы, денсаулық салт дәстүрлер қоғамдық бірлестігімен бірлесіп өткізді. 1-ші желтоқсан дүниежүзілік спидке қарсы күрес күніне орай ұйымдастырылған шараға 150-ге тарта студент пен оқушы шақыртылған екен. Ақ халаттылар жастарға ВИЧ инфекциясы жайлы толыққанды түсіндіріп, аурудың алдын алу жолдарын айтып берді. Тіпті қатысушыларға қажетті ақпараттар жазылған парақшаларда таратылды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс аясында бұл шара алғаш рет өткізіліп отыр екен. Сондай-ақ мамандар бұл жиын алдағы уақытта да жалғасын табатындығын айтып өтті. Бүгін бізде Майқұдықтың жаңа мәдениет үйінде Қарағанды облысының денсаулық сақтау басқармасы мен денсаулық салт дәстүрлері қоғамдық бірлестігімен бірлесе келе бізде іс-шара өтуде. Бұл іс-шараның мақсаты ол жастардың арасында және АИДВ мен сонымен қарсы күресу, оның алдын алу шараларын қарастыру болып келеді. Бүгінгі іс-шара төңірегінде бізге қатысушы жастардың қандай келесі мүмкіндіктер ала алады? Ол бізде экспресс-тест, яғни өзінің АИТВ деңгейін біле алады, АИТВ статусын біле алады, сонымен қоса оны қалай алдын алу керек жолдарында ескере кетеді. Сонымен қоса осы шараның соңына қарай біз музыкалық нөмірлер дайындап қойдық. Оның барлығы және жастар арасында позитивті көңіл-күйді тарату, насихаттау болып келеді. Жиын барысында қатысушыларға тегін түрде медициналық қызмет көрсетілді. Мұндай шаралар алдағы уақытта да жалғасады. СПИДтің алдын алу шаралары тек қаламызда ғана емес, жалпы еліміз бойынша өтуде. Жаңа Майқұдық мәдениет сарайында ұйымдастырылған жиынның соңы концерттік бағдарламамен жалғасты. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал жыл басынан облысымызда жасөспірімдер арасында 177 қылмыстық фактісі тіркелген. Сол себепті қаламызда «Мен және менің полицейім» республикалық акциясы өтуде. Басты мақсат – кәмелетке толмағандардың арасында қылмыстың алдын алу және полиция жұмысымен таныстыру. Сондай-ақ қоғамдық орындардағы тәртіп сақтау мен жол қауіпсіздігі ережелерін түсіндіру. Жиында тәртіп сақшылары жастармен бірге нашақорлықтың алдын алу мәселесінде талқылады. Бүгінгі күні синтетикалық препараттармен күрес полиция қызметкерлері үшін күн тәртібіндегі мәселеге айналды. Себебі наркотикалық препараттар әлеуметтік желіде еркін саудалануда. Соңғы 10 айда облысымызда кәмелеттік жасқа толмағандардың тарапынан 177 заң бұзушылық оқиғасы тіркелген. Сондай-ақ жасөспірімдерге қатысты 141 қылмыс орын алған. Полиция қызметкерлері заңға қайшы әрекет етудің салдарын түсіндіріп, айыптылар қатаң жауапқа тартылатындығын ескертті.
Бүгінгі жиын республикалық мен және менің полицейім акция саясында өткізілуде. Біз облысымыздың барлық оқу орындарында түсіндіру жұмыстарын жүргізудеміз. Сондай-ақ бұл шара құқық қорғау орган қызметкерлерінің жұмысын таныстыру болып табылады. Қаламыздың нөмір 58-ші мектебінде жаңа жүйе. Орта білім беру мекемесі Назарбаев зияткерлік мектебінің оқыту жүйесіне ауысып, тәжірибеге енгізе бастады. Аталмыш әдістемеде оқушылардың шығармашылық қабілетін дамытуға да баса назар аударылады. Бүгінде Қарағанды облысында Назарбаев зияткерлік мектебінің тәжірибесін енгізуде белсенді жұмыстар жүргізілуде. Бұл тәжірибені жалпы білім беру жүйесіне таратуды мемлекет басшысы тапсырған болатын. Бұдан бөлек нөмір 58-ші мектепте мұғалімдердің оқыту деңгейін көтеруге, классикалық педагогиканы және инновациялық әдістерді біріктіруге баса назар аударылған. Жаңа жүйені қолдану арқылы олар балалардың жан-жақты дамуына оң септігін тигізетініне сенімді. Біздің бағдарламада бұл жүйе толығымен қамтылған. Қосымша оқыту аясында балаларды жан-жақты дамытуға бар мүмкіндік жасалған. Түстен кейін бала өзі қалаған үйірме, сабақтар, факультативтерді таңдап баралады. Біздің мектеп 6 жыл бойы 2 бағытта жұмыс жасайды. Біріншісі сыныптарды жетілдіру болса, екінші бағыт кадет сыныптары. Педагогикалық семинар аясында мектеп ұжымы қаланың басқа білім ошақтарымен тәжірибе алмасты. Олар балалардың шығармашылығын қалай дамыту керектігін және оларды пайдалы нәрсемен айналысу тиіс екендерін айтты. Осы түстен кейінгі сабақта оқушылардың біз тілдерін дамытамыз, содан кейін дағдыларын қалыптастырамыз. Яғни түстен кейін балалар бізде бос отырмайды. Әр сабақта өздеріне керекті заттарды, өзіне керек нәрселердің барлығын алып шығады. Таңертең келген балалар кешке дейін толық 100% қалады бізде. Өйткені балаларға бұл қосымша сабақтар ұнайды. Ата-аналарда өте бұндай жаңағы біздің мектепте осындай толық күнді сабақтар жүргізілгенге өте қуанышты. Семинар педагогикалық квест түрінде ұйымдастырылды. Мұғалімдер мектептер арасындағы тәжірибені алмасудың маңыздылығын ерекше атап өтті. Күш-жігерді біріктіру арқылы оқу процесін модернизациялауға қол жеткізуге болады, дейді мамандар. Ажырқын Сисен, Айдын Жаққанды, Саншанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.